Армысыздар, құрметті көрермен қауым. Биыл біз Абайдың 175 жылдығына байланысты Хәкімнің 45 қағидасын, қара сөзін бүгінгі уақыт пен, бүгінгі түсінік пен, бүгінгі қазақ саясатымен немесе руханиятындағы болып жатқан жағдайлармен жаңағы шендестіріп, соны мысал қылып талдауды, яғни Абайды бүгінгі уақыт пен салыстыра талдауды өзімізге негізгі мақсат қылып алғанбыз. Соған байланысты белгілі бір Абайға қатысы бар деген адамдармен, руханиятта қатысы бар деген адамдармен жолығып, осып 45 қағилияның біраз жерін талдаған болатынбыз. Енді бұл 45-ші қара сөз ең соңғы нүктесі, және ең кішкентай өзі қара сөздің ішіндегі ең азы. Осы қағилияны талдасатын бұл негізі жаратқан ұғымына қарай негізгі. Адам мен Алланың арасындағы рухи зат қатынастарға қарай құрылған ұғым. Өзі Абайдың ұғымында, Абайдың өзі негізгі кемеңгерлік негізі адам мен Алла арасындағы кеңістік қой. Немесе солардың өзара қатынасы Абай үшін үлкен бір талғамды тақырыптың бірі. Сондықтан осы 45-ші қара сөзді талдасатын жас Абай татушы деп айтуымызға болады. Кітабында шығарылып үлгерді, өйткені дәл осы біз айтып отқан Абайды 21-ші ғасырдың өз өресінде жасартқан Абай, модернистік Абайды, жас Абайды алып келген. Еңбек талпын, еңбек жазып жүрген Ақниет Озатұлы бұл жас Абай татушы деп айта аламыз, және Евразия ұлттық университетінің докторанты қазір. Өз тақырыбы да осы Абайға қатысты болса керек, сондықтан айтуға, сөйлеуге сенің әбден қақың бар ғой деп есептеймін. Енді бұл 45-ші қара сөз, мен оқиын, ары қарай өз ойымызды айтатын боламыз. 45-ші қара сөз Абай айтады: «Құдай тәбәрәка уа тағаланың барлығының үлкен дәлелі неше мың жылдан бері әркім әртүрлі қылып сөйлесе де, бәрі де бір үлкен Құдай бар деп келгендігі, уа һәм неше мың түрлі діннің бәрі де ғадәлет, махаббат Құдайға лайықты дегендігі», дейді. Әуелі осы жерін келтіріп алайықшы. Мына айтып отқан, қалай болғанда да адам бар да Алла бар дейді ғой енді Абай. Адам енді не десеңіз де бір сенімге, бір иланымға келмейінше тұра алмайды. Ол өзі адамның табиғатында бар нәрсе. Мүмкін біреудің Құдай деп жүрген ол қаламы, мүмкін біреудің Құдай деп жүрген ол шені, әйтеуір бір нәрсеге сенеді. Не десек те адам бір нәрсеге сенбей өмір сүре алмайды. Сондықтан сенімсіз адамды елестету де қиын. Соның ішінде Абай осыны айтып келеді де, неше мың жылдан бері бір үлкен Құдай бар дейді. Осы үлкен Құдай дегеніміз жалпы адамзатты Құдай дегенді айтып отыр ғой деп есептеймін. Енді қалай болғанда да мына ұлтшылдықтың болсын, Құдайдың да дифференциясын басқарақ қарау керек. Енді білесіз, христиандық Құдай, будалық Құдай, енді бұлардың өзара бір үлкен жағынан ұқсағанмен де жекелей бір атрибуттарында, жекелей бір нелерінде бір-біріне келіңкіремейтін дүниелер бар. Енді біреу оны Құдайды басқара ұғымында қараса, бізде басқарақ деген секілді, соған байланысты көп дүние бар. Енді шындап келгенде мына қазір ашық айтуымызға болады, адамзатты не десең де бір бәтуаға бекіндірмей, немесе бір-бірін адамзаттың кішкентай болса да бір жек көретіндігі, немесе оны атпайтындығы да осы діннің әсері бар не десек те. Қазір жер үстінде шимайлап 10 оқ атылып жататын болса, соның 8 дейміз бе, 7-сі дейміз бе, діни индекстен болып жатқан шаруа. Рас қой енді. Қазіргі күнге дейін мынау Газа секторында ғана, немесе мұсылманшылық пен қазіргі еврей арасындағы да мәселедегі негізгі мәселенің бәрі осы танымның арғы жағында дін жатыр ғой. Ал Абайдың айтып отқаны үлкен Құдай ұғымы. Осы үлкен ұғымынан шығады адамзаттың бәрін сүй ұғымы деген. Осы жерін айтып өтсең енді. 45-ші қара сөз, жаңа өзіңіз айтқандай, діни контексте талданатын қара сөз. Бұл Абай айтады қара сөзінде, жалпы қанша халық болса да, неше мың дін болса да, бәрінің бір үлкен Құдай бар деп сенеді дейді. Шынымен тек аттары бөлек, немесе жаңа құлшылық қылатын жерлердің аты бөлек болғанмен де, жалпы барлығы да бір Құдайға сенеді, және Құдайға әділет пен махаббат лайықты дегенге бәрі бір ауыздан келіседі дейді. Шынымен өйткені бұл жалпы адамның ол мифологиялық танымға да тікелей байланысты. Адам өзінен жоғары нәрселерді аңсайды, соны идеал тұтатынын білесіздер. Енді кей кезде өмірде әділетсіздік болып жатады. Осы әділет орнай ма, әділеттің мысалы бір әділетсіздіктің орны толып, оның есесі қайта ма деген бір сенім болады. Мына өмірде болмаса да арғы өмірде үлкен бір күш бар ма,
оған әділеттен, оған махаббаттан деген, оған жалпы кезеген діннің түбін үңіліп қарайтын болсақ та осы негіз жатқан байқаймыз фундаменталды. Бірақ жаңа өзіңіз айтқандай, әркім бұдайды өзінің жаңа жеріне әкеп, өз үйіне, өз сеніне әкеп сыйдырғысы келеді. Ал және осындай араздан жаңа дін таласы, дінге байланысты қарсылық қарама-қайшылық туғызады. Бірақ бұл нәрсені айта кету керек, жалпы дін деген нәрсе ол қоғамдық үлкен массаны игеруде массаның тәртібін ұстауда өте керек нәрсе. Ал бірақ қазіргі үшін өзіңіз айтқандай, соңғы кеше ғана мынау көрдіңіз бе, Франциядағы жаңағы мұғалімнің жаңағы Мұхаммед Салих пайғамбардың суретін салғаны үшін басын кесіп алды. Ол мысалы қазіргі адамдық тұрғыдан қарайтын болсақ, үлкен бір жаңағы дискриминацияға әкеп соқтырды деп айтамыз. Дұрыс айтасыз. Қалай болғанда да бұл өзінің сенімі меншікте, өз сенімін жаңағы абсолютті жасау ғой. Өз сенімінен ең жоғарғы сенім жасау, қалғанын бойына теңгермеу деген шаруадан болып жатқан дүние ғой. Иә, енді осыларды мысалы Шәкәрімді көмекке шақырайық. Шәкәрім Құдайберді айтады, Тәңірізде бір мың құл тас суретке шоқынса дейді. Енді тас сурет, тасқа соқыну, суретке соқыну енді мынау діни, ислам дінінен қарағанда ширк, Құдайға ширк өте ауыр қосып танылады. Бірақ біз былай ғана елестетейік, бір жол бар деп алатын болсақ, мысалы сол жолдың түбін барып көріп келген кім бар? Мысалы менікі дұрыс, сенікі қате деп дауласып қоюдың өзі қазір 21-ші ғасырда өте парадоксалды дүние, қызғанышлық бұл. Және осы арадағы жалпы бұл біздің өзіміздің ислам дінінде де бар. Бір белгілі бір дінге екіншісін қарсы қате деп айту құқығымыз жоқ. Өйткені оның дұрыс болса сен күнәға кіресің деп айтады. Сонда бұларды сәл толерант ойлау керек шығар. Дін тақырыбына келген кезде. Сен Абайдың осыларда үлкен Құдай бар деп Алла деп те айтпай, немесе жаңағы қасиет рух деп те айтпай, үлкен Құдай деген ұғымды келтірудің өзі жаңа конфессиялық ешқандай конфессияны мойындамайтындығы, үлкен әділеттің, махаббаттың бар екендігіне инану. Бұл негізі жай адам емес, хакімдердің қолынан келетін түсінік. Дәл солай. Сол хакімнің бірі Ибн Араби ғой. Мысалы, шындап келгенде біз бір дүниемізде жазған едік. Мысалы, не десек те, адамдағы бәрібір тазару мәселесі, өзін-өзі үңілу мәселесі адамды шыдатпайтын, мазалайтын мәселенің бірі ғой. Сөйтесіз. Ал не десек те, мысалы, қажылық ұғымы, исламдағы ұғымында катарсистің бір ұғымы, мысалы, сол жаңағы шайтанға тазату ритуалдары, я болмаса жаңағы Сапа мен Ненің арасында жүгіру мәселесі болсын, қағбаны айналу деген мәселесі дәл осы секілді. Ганга өзеніне мысалы үндістердің тазалығы мәселесі де бар. Ал осы жерде екі көзі қараспен қарасаңыз, исламдағы сол ұғымға сенетін адаммен қарасаң, Гангаға барып жатқан үндістердікі барып тұрған жаңағы ақымақтық дейді. Ал анау айтуы мүмкін, онікі де ақымақтық дейді. Шындап келгенде негізгі шындық сол жерге іздеп тазаруға бара жатқан көңіл ғана ғой. Осы ғана шындық қой. Сондықтан біз осы жердегі жаңа Абайдың да айтып отқаны, ана діндерден ана жаңағы махаббат пен жаңағы адамгершілік деген ұғым тұр ғой жаңағы мына жерде міне ғаділет пен әділет қой, ғаділет пен махаббат. Бұл жаңағы дінді дін қылып ұстап тұрған алтын өзектер ғой, осы деп тұр ғой. Сонда жаңағы сіз айтып отырғандай конфессия дейміз, немесе оның атауын да емес. Иә. Осы ұғымдарды көреміз қалай болғанда да. Енді ары қарай Абай айтады, біз жаратушы емес те жаратқан көлеңкесіне қарай білетұғын пендеміз. Сол махаббат пен ғаділетке қарай тартпақпыз. Сол Алланың хикметін біреуден біреу анығырақ сізбекпен артылады. Иланды, міне көрдіңіз бе, инандым, сендім, демек иландырамын, сендіремін деген емес дейді. Жаңағы енді нығарлай түседі осы ойды. Жаңағы ойды ары қарай нығарлай түседі. Себебі енді тағы да айтайық, Абай дүниетанымының негізгі мотиві ол Алла мен адам арасындағы өлшем ғой. Сондықтан тіпті Абайдың ең ұлы жері пайғамбардың өзін адамдық өлшемге жатқызады да Абай. Алла мен адам арасындағы өлшем дегенде енді пайғамбарды етмен сүйектен жаратылған дүние емес пе? Сондықтан бұл адамды сынауға, өйткені Абайдың хакім ретінде адамды адамзаттағы мінді сынайды, осы арқылы Алланың мәнін ашады. Енді өзің білесің, мынау жалпы хоме деус деген бар, яғни адамның құдайға айналуы. Ол бізде де бар ұғым, микроәлемнің макроәлемді тануы деген секілді. Яғни біз енді мынау дейді, адам Алланы қалай танымақ дейді. Абайдың өзінің сөзінде де бар, адам адамнан тегінде ақыл, білім, ар-ұят деген нәрселермен озып, қалған нәрселермен озым деген бекершілік деп. Себебі енді осы жағына келгенде солай ғой енді. Енді мынау бұл
Bu жерде айтып тұрғанымыз, Абай айтып отыр, себебі идеалды Құдайдың өзі енді идеалды болған үшін ол әділетті, ол сабырлы, ол білімді деген секілді ғой. Идеалды дүниеде төмендік ұғымы жоқ қой. Соған тартылуы адамның. Сабырына тартылу, сабырлы болмақ деген секілді. Идеалды дүниеге қарай өткенде Абай адамның табиғатын өзі биіктік қана оған ғашықтыққа апарады. Төмендікке адам ғашық болмайды ғой. Сендірем деген. Осыларға осы ұғымды кішкене таратып отырсаң. Енді біз жарысшымыз көлекесіне қарай білетін пендеміз дейді. Шынымен де махаббат ғадлетке қарай тартамыз дейді. Адам болмаса соған жақын екен айтып отыр. Яғни Аллаға жоқ, құдайға деген іздеу деген ол адам негізінде бар екен айтып отыр ғой. Соған тартамыз дейді. Жай айтады. Алланың хикметін біреуден біреу анығырақ сезбекпен артылады. Шынымен жалпы бұл хикмет деген негізі көбінесе батыстық философтар көп түсіне қоймайды, шығыстық түсінік. Хикмет дегеніміз ол үлкен бір нығмет былайша айтқанда. Өйткені бұл хадистерде де айтады. Жалпы жаратушы адамға бір хикмет беретін болса, 18 мың ғаламнан қымбат дейді. Және оның өзінің бір ләззаты бар. Оның өзі бір тамаша былайша айтқанда биік дәреже болып саналады. Оны мысалы шығарма, бір шығармашыдан табу мүмкін. Бір Алланың хикметін табиғатты көріп тану мүмкін. Бір адамдықты көріп, адамның шын риясыз көңілін көріп хикметті танып жолдар әртүрлі. Бірақ бұл нәпсіге ерген қоғамда хикмет деген ұғым жүрмейтін ескеруіміз керек. Ал бірақ хикмет дегеніміз жалпы ең үлкен барлық нәрсенің жоғары нығмет екенін толғайтымыз керек. Және Абай бұны жайдан жай айтып отырған жоқ. Ішінен толғанып өзің Абай деді да, Алланы сүй, адамды сүй, Алланың хикметін сезін. Не қызық бар дүниеден одан басқа. Сонда Абайдың қызығы айтып отыр. Басқа қызық бұдан төмен дейді. Қатында, балада, доста, дүниеде бұл неден төмен деп айтып отыр ғой, қараңыз. Яғни бұл жаңа тәрк дүние болып дүниеден безіп кету емес. Қоғамда болғанда сен өмір сүру керексің қоғам заңымен. Бірақ осы хикметке жете алған адам хакім. Оған жету үлкен мыңнан бірдің Құдай сүйген құлға берілетін нәрсе. Және ол үшін сен мұсылман ол сен мұсылман болуың да немесе христиан болуың да міндетті емес. Сен тек оны қалай сезесің? Оның кілті жаңағы ля иллаха илля деп айтуды емес шығар мүмкін. Оның кілті Алланың жаңағы ғаділет пен махаббатын ғаділетін көлеңкесі арқылы таны, соны сезе білуге мен ғана артылады екенсің. Және мынау өткен үлкен мәселе, инандым, сендім, демек инандырамын, сендіремін деген емес. Жалпы қазіргі діндердің үлкен проблемасы осы. Қызыл Крест деген ұйым бар. Олар мынау исламды, христиан дінін жаю мақсатында жүр. Олар өздері инанды, жарайды. Ал бірақ сен инандың дегенің, инандырамын, яғни басқа адаммен жұмыс жасау қоюға сенің құқығың жоқ. Ол сенің адам өзі келеді. Жалпы дін деген нәрсе адам жеке мәселесі Құдай алдындағы. Мысалы біз оны көбінесе адамдарда болады, дінді алғаш қабылдаған кезде қасындағы адамға үйрете қойғысы келіп, соны бір құтқара қойғысы келіп, тура жолға салғысы келіп, инандыра қойғысы келіп тұрады. Абай осы нәрсені өте тамаша айтып отыр. Инандым деген инандырамын деген сөз емес дейді. Сендіремін деген сөз емес. Өзіңмен жұмыс жаса, Құдаймен өз шаруаң болсын. Басқаларға араласпа деп ишаралап отыр ғой. Шындығына келгенде қазіргі мынау дін саласындағы жүрген адам кез келген нені қарай отырады. Мысалы Абай мына кемеңгерлердің өлшемінде альтернативті белгілі бір ойды ұсынады, сосын өзің ойланып көр, санаңды қос, жүрегіңді қос деп өзіне қалдырады. Ал бұл жерде бұлар кейбір діни ритуалдағы адамдарда жүрген адамдар көрсеңіз, бұларда өз ойын тықпала, өзінің ойын айна қатесіз қорғау деген ұғымдарды байқаймыз. Сен біздің артымыздан еретін болсаң, ең дұрыс ақиқаты біздің жол деген дүниені көреміз. Сондықтан да тықпалаудың өзі өте ұят деп есептейміз. Иә, шындығында ол келмейтін дүние. Өйткені тағы да айтайық, эволюцияның заңдылығы бойынша бүгінгі сіздің қателігіңіз бүгін сіздің рас деп тұрған дүниеңіз бірнеше күннен кейін қате болып жатқанын өзіңіз білесіз. Шығармашылық жүрген адам біледі. Мысалы сол кезде сіз кереметтей бір дүниелерді жазып, әй айттым ау, опырдым ау, қопардым ау деп отқан ойыңыз бірер айдан кейін жаңа дүниеге жазған дүниеңізді қарасаңыз, оның актуалдығы да эмоционалды дүниеңіз көп болғандығы да өз көрініп қалып отырады. Сонысымен өмір өнер ғой. Енді мына жаңа мына тартылу мәселесі жаратқанның көлеңкесіне қарай тартылу, яғни трансформация мәселесі ғылымда пантеизм деп аталады. Яғни бір нәрсеге алу арқылы адамның сол нәрсеге ұқсауы деген секілді. Адамшылықтың алды махаббат, ғаділет, сезім, бұлардың керек жері емес, керек емес жері жоқ, кіріспейтұғын да жері жоқ, ол жаратқан Тәңірінің ісі. Ажғыр биігі ие болмақта махаббат пен сезім бар. Бұл ғаділет, махаббат, сезім кімде көбірек болса, ол кісі ғалым, сол кісі ғақил. Біз жанымыздан ғылым шығара алмаймыз, жаралып жасалып қойған нәрселерді сезбекпіз, көзбен көріп ақылмен біліп. Тағы да ақылмен сезімді айтып отыр. Не десек те, мына шындығына келгенде, бағанада біз айтып жатырмыз,
мына адам абайда өзіңіз білесіз, ғашықтық, құмарлық деген екі жол бар, және сіз айтып отырсыз, егер ғашықтықтың индексіне келгенде ол ғашықтық тек биіктікке қарай әкетеді. Ал құмарлықта шалбарлық шек бар, төмендеу бар. Құмарлықта төмендей бересің, төмендей бересің. Өйткені ол да биіктік қаншалықты деңгейде биік болса, төмендік те соншалықты деңгейде. Төмендей бересің. Өйткені құмарлық өте шексіз. Мысалы, бүгін 10 үй алғын келіп отқан адам 15 үй. Мысалы, осы жерде мынандай ақ бір нәрсені айтайықшы. Мысалы, бір адамдар үшін қуаныштың да шегі бар. Мысалы, айтайық. Бір менің түсінігімде, мысалы, қолым жетпей жүрген бір дүние дейік. Бір Астанадағы мынау бір ең бір шырайлы жерден сізге қазір 3 бөлмелі үй берілді дейтін болсақ, біз соған бір шат-шәлекей қуанып кетуіміз мүмкін. Иә? Ал бір Алпауыт үшін, осы жерде Дариға Назарбаева үшін ол қуанышты ма? Міне, қуаныштың өзі түрлі. Мысалы, бақыттың өзі түрлі. Е, мысалы, әр түрлі. Мысалы, оның қуанышы қандай қуаныш болуы мүмкін? Көрдіңіз бе? Ол қуаныштың да шегіне жетіп адам бітпейді. Сонда мына екі нәрсені салыстырмалы түрде айтып отырған Абайда жаңағы құмарлық, ғашықтық пен ол екі жол. Құмарлық бір нәпсі үшін болады сол дейді, е? Мысалы, бір нәпсі үшін болады сол. Сондықтан екі өлшемді біз қарап отырмыз. Осы екі диаграммада да біз байқап отырамыз. Бір адамдардың мысалы, өте жетілген адамның жаңа сен әңгіме қылып отырып, сен сөз қылып тіп, сен құмарланып отқан дүниені ол үшін ешқандай айтуға да бір жаңа татымас дүние екендігін ұғамыз. Өйткені оның ырқы, оның қала орайы мүлде басқарақ шаруа. Осы жерде мен мына кішкене осы Абайдың дәл осы сөзін бір айшықты ашқан адамның бірі Толстой аударған, ол француздың дінталас деген несі бар ғой, әңгімесі бар, соны француз жазушысы Бернарден Семперден Лев Толстойдың аударған, ал Лев Толстойдан кімнің? Әлихан Бөкейхановтың аударған әңгімесі бар, соны дінталас деген. Сонда дейді, жаңағы осы ойды ашық түрде айтады, өзімшілдікпен дейді, әр адам Құдай өзімдікі, я отанымдікі, я діндесімдікі болса екен дейді. Күллі дүнияға сыймайтын ұлық Тәңіріні әр жұрт өзінің жаңағы ғибадат қыласында қамағысы келеді. Тәңірінің ізгілігін сыпаттайтын Құдай өз дүнияға шашқан нығметіне жететін мадақ сөз бар ма? Адамның жүрегіне жазып қойған дейді. Құдайдың өз кітабында шариғат кітабы бар ма? Адамның өз жүрегіне жазып қойған дейді. Жақын үшін жанын пида ететін ерлікке жететін құрбандық бар ма дейді? Жақын үшін жанын. Құрбандық қабыл болуына ізгі адамның шын ықылас көңілінен артық орын бар ма? Неғұрлым Құдайды жоғары, биік деп, ұлық деп ұқса, соғұрлым жақсырақ танымақ біз дейді. Жақсырақ таныған сайын Құдайға жақынырақ болмақ біз. Жақын болуының мағынасы рахметін көріп, көрдіңіз бе? Жақынырақ болуының мағынасы рахметін көріп рахымды болмақ, мейірбандылығын көріп мейірбанды болмақ дейді. Біреудің көзі соқыр, біреудің көңілі соқыр, көз соқыр, жарықты көрмей жарық жоқ дер. Яки күнге көз жетпей көріп отырған шамын күндеп білер. Көңілі соқыр, қылықты айырып Құдайды танымай, Құдай жоқ дер. Яки қолын ұстаған көзімен көріп отырған ағашын Құдай деп білер. Қай соқырлықта болсын кемшілік, бірақ соқырлығын бейнетін әркім өзі көреді дейді. Осы бір Абайдың осы бір ойы бір талданған секілді, бір ашылған секілді. Иә, Толстойдың, енді Толстой жай адам емес қой, бұлардың барлығы бір жаратылушыны бір басқарақ мағынада көретін, ол бір ритуалдың төңірегінде қадап қоятын адамдар емес қой. Дұрыс. Мына жаңағы махаббат сезім кімде көп болса, ғалым сол, ғақил сол дейді. Осыған не дейсің енді? Иә, мен әуелесінің алдындағы сөзіңде бір қысқаша түсіндіріп кетсем, сіз айттыңыз ба, әр нәрсенің адам негізі Абайдың қара сөзінде айтады, жалығу деген нәрсе бар дейді. Адам барлық нәрсені жалығады. Бірақ жалықпайтын бір нәрсе бар, ол жаңағы хикмет. Ол сөзсіз нәрсе. Ол шәкірім айтатын бар, тура жолда қайғы жоқ дейді. Кімге хикмет берсе, ода ешқандай қайғы жоқ көңілінде. Адамның бірақ бізге өкінішке орай сол хикметке жетуге нәпсі көп зиян келтіретінін айтуымыз керек. Енді осы арадағы айтып отқан ғаділет, махаббат сезімі кімде көбірек болса, ол кісі ғалым, сол кісі ақыл деп отыр ғой. Абайдың өлеңдерінде бар, көк тұман алдыңғы келер заманда өлең интерпретациясы ғой. Иә. Және махаббат әділдіктің арлықпен үш жолдасын қабырына әрі өткен дейді. Осы үш нәрсені тағы айтып отыр. Және ғалым деген нәрсеміз, ол осы кісілер кім осыны махаббат пен әділетті анық сезе алса, кімде көп болса, сол кісі ғалым, сол кісі ақыл деп отыр ғой. Яғни өлшемдерді тағы да айтып отырсыз, айтқандай хикметтің өлшемі осы ғаділет пен махаббатты сезумен ғана артылады. Адам егер де осыны сезе алса, ол тек қана Аллаға ғана емес, Алланың жаратқан адамдарына да үлкен сүйіспеншілікпен қарайтын хақ.
Содан бұл жол, сонда хикметтің жолы деп толық айта аламыз. Осы Абайдың енді қалай болғанда да Абай жаңа өзі кітап деп тергеп отқан кітап дегеніміз енді киелі 4 кітап қой, оны оқығандығы және оған басқалай өлшемде қарағандығы айдан анық қой. Иә. Хакімнің, кемеңгердің бір дүниесі кез келген нәрсені көзбен оқымайтындығында. Дұрыс. Тікелей мағынасында қабылдамайтындығы да ғой. Тіпті оған өзі ой жүгіртіп, пайымдап, критикалық санамен, сындарлы санамен қарауында ғой енді Абайдың қарауында ғой. Аналитикалық ақыл деген болады, аналитикалық ақылға салады. Кез келген нәрсені тіке қабылдап, тұра шаппайды. Сонда мына менің өзімнің жеке ойымда бәрібір де Абайдың кітапханасы деген мәселе ол қарастырылу керек. Әбелі Абайдың өзі өлең саптары кезде өлеңнің бір дәстүрлі мәдениеті ретінде әуелі аятқа дейін сөздің басы қосарлы бәйт мысал келді рас деп. Яғни қисынымен қызықты болмаса сөз неге айтсын пайғамбармен оналасы. Бұл негізсіз сөз емес. Қалай болғанда да ол символика, әйтеуір адамзаттың жаратылысындағы бір ұғымды көрсететін ұғым ретінде айтады. Кейде мен Абайдың мына кітапханасындағы Абай өлеңдерінің генезисі, немесе Абай белгілі бір ойды қайдан алды, ол ойға қай нәрсе дүние әсер етті деген кезде мына Абайдың кез келген Құрандағы оқиған аяттарды болсын немесе пайғамбар хадисінде деп біз иланып, біз сеніп, бүкіл адамзат сеніп жүрген нәрселерді басқара көретіндігін байқаймыз. Сонда мына бір дүние, ана өзіңіз білесіз енді Құранда да айтылып, 300 жыл жатып қалған мәселесі жаңа сен содан шығып отыр, одан кейін жаңағы осы 300 жыл бір адамның ұйықтап қалуы, одан кейін бір үш адамның үңгірге қамалып қалу мәселесі, сосын жаңа ең жақсы нәрселерін айтылғанда үңгірдің аузы ашылатындығы мәселесі. Осы жердегі жаңа үңгір менің түсімдегі қабір ма деп есептеймін. Қабір ишарасы яғни. Ал Абайдың жаңағы бір өлеңі, жаңа Алла деген сөз жеңіл, Аллаға ауыз қол емес, ынталы жүрек шын көңіл өзгөз қаққа қол емес деген немесе жол емес. Жол емес. Яғни шынында да Алланың ауыз айта береді ғой. Алла деген сөз рас сөз жеңіл. Алла анау мынау деп айта бересің ғой. Бірақ Алла ауызға емес, қолға айналу керек, болмысқа айналу керек қой. Дұрыс айтасыз. Дұрыс қой. Алла адамның аяқ қолына айналу керек қой. Кәдімгі істей алатын, сөйлей алатын, көре алатын деген секілді. Амал дейсіз. И амалына айналу керек деген секілді. Сонда мына жаңағы Абайдың сол өлеңі енді ана жерде үш жолдасын қабірден әрі өткен. Әрине біз білмейміз, бірақ қалай болғанда да бір адамның жақсылығы мен жамандығының бір тезге салынатындығы, ол бір адам әйтеуір қандай жағдаятта болса бір есеп бар екендігі біз түсінеміз әйтеуір. Ол енді дәл осы молдалар айтып жүрген деңгейдегідей бір үрейлі ма, үрейсіз ба мен білмеймін. Бірақ бір низам таспа секілді адамның ар ұятының да өткен өмір жолының да бір есебі бар секілді шындықты аңғартады. Yeah. Сондықтан жаңағы қабірден әрі өткенде дейді осы, егер бір нәрсе жолдас болуға жарайтын болса, бір нәрсе саған араша болуға жарайтын болса, ол жаңағы Алланы сүю, адамды сүю және әділетті сүю ғой. Осы үш сүю ғой болады ғой иман игүл деген ұғым Абайдың. Осы жерде негізі менің ойымша қара сөздің кілті соңғы сөйлемде тұрған сияқты. Біз жанымызден ғылым шығара алмаймыз, жаралып жасалып қойған нәрселерді сезбекпіз, көзден көріп ақылмен біл. Шынымен де жалпы мына батыста априорлы білім деген сала бар. Yeah. Платондар көтерген жалпы кез келген білім ол бар білім дейді априори. Yeah. Кезі бір нәрсе көрген кезде таң қалып осы қайдан болды деп ойлап қалуыңыз мүмкін. Yeah. Бұл адамдарда болатын процесс. Yeah. Сонда жалпы көптеген нәрселер ол априори бар нәрсе. Және мысалы қазір лингвистикаға қарайтын болсақ та әлемде 88-ден астам дыбыс бар. Сол бар дыбыстың шегінде қаншама тіл жасалып отқанын көріп отырсыздар. Сонда Шәкәрім бұнда айтатыны бар, ол жаратты дейді, сен дағы жаратпақ, бардан барды шығарсаң шығады сол. Сөзінің түбін ұқпай демедіңсіз дейді. Яғни Алла сияқты жаратты деп айтып отыр Шәкәрім, бірақ қалай жаратты дейді, бардан барды шығарып отыр. Яғни бұл дүние болмыстың өзі бар нәрсе. Осыдан шығармашпен айналысы дегенге әкеп тіреп отыр ғой. Және осы Абайдың 45 қара сөзінің өзі осы ойдан ой қозғап, хикметке сусындатқан ойдан шыққан дүние деп ойлаймыз. Дұрыс айтасыз. Поэзияның өзі мысалы, ырғақтың өзі кей кезде адам өзіне жаны жағуы мүмкін, ұнауы мүмкін, бірақ шын мәнісінде бұл нәрсе бар дүние, барлығы бар дүние. Тек сол бар нәрсені қайдадан шығарамыз, сеземіз, ақылмен білеміз. Дұрыс айтасыз. Сіз айтып отырсыз, Шәкәрім айтады ғой, Толстой кәпір емес, өзің кәпір деп. Кәпір деп айтып отқандағы ассоциациясы жаңағы әйтеуір ана өзге дін, мұсылманнан өзге діннің бәрі кәпір ғой сондықтан. Ал кәпірлік тани алмаған, мүгедек танымын жете алмаған Толстойдың қара тырнағына татымайды дейді ғой, сопыңды да, анасы да, мынасы да. Ал Толстойдың жетіліміндегі дүние. Ол кәпірлік деген нәрсе басқа ұғымда келіп тұр. Шындығына келгенде өзің тани алмаған, өзің біле алмаған, бағанағы Абай айтып отқан жаңағы көзбен көріп, ақылмен біліп ұғымын ешқандай қоспаған адам кәпір деген ұғымы ғой адам. Иә, Абайда да бар.
Tan akli жана жибили дейт. Накли дейт. Накли деген бир айтканы мен тыңдап кабылдап, акли деген бул далил менен сипаттап, көз менен көрүп, жанагы сезип, акыл менен билип кабылдап бул туура жол. Шындап келгенде Абай белгили бир диннин де аналогиясын устунатын секилди. Динди дин кылып турган, Кудайды Кудай кылып турган дүйнө жалпы бул акли адамдын болмушуна үңүлүү кой. Адам адамзат болмуш тууралуу трактат деп айтуубузга болот. Сонда биз мына Абайдын Kâhıl uğumu, mahabat uğumu kalay bulğunda da bir analogiyası dinin en bir biz osu arkılı osunu bilgen kezde gana adam regionduk dinden şıqatındıgın jäne özü aytıp otqan ülken Kuday uğumu yani adamzattın bärin süy uğumu osu jerde koyındasatındıgın osu jerde tabatındıgın adamnıñ aytıp otırmız. Şındıgında da Abaydıñ bul kâhılyası öte joyqın kâhıl edip esepteyim adamzat özünün ışkı Çındıktarın korğaudan, regionduk uğumdan şıkkan kezde, jeke menşikte uğumdan şıkkan kezde, özünün tüsünün tıkpalaudan şıkkan kezde, adamzattık uğumga kötürülgün kezde, sol kezde gana biz aytıp jürgün, anau kemengerler aytıp jürgün, koy üstünde bostorgalaytın zaman, sol kezde orınaydı koy deb esepteymiz. Bärkeli. Osı men, hürmetli körermen kavım, Abaydın kıska bolsa da oyu, adamzattı oydı sıydırgan özü Ahmet Baytursup'tun aytatın sol Abaydın akındık erekşeliğinin en ülkündüğü sol ol kişkin tayaq kane az oy az sözge köp uğum sıydıratındığı men Abay degen sekildi soldan bul mağınası jazılığı kişkin tay bolğan ülken bir dağayır әңгіменің bir ışığı Ала биз 38-чи кара сөздө энди Абайдын адий сыбагы ретинде калдырып отурмуз. Осу угумунун баарын жекелей-жекелей талдаган эң ири эңбек экендигин ал бир энди төмөн такырып экендигин биз билебиз. Келеси биз аңгеменин эң негизги шымылдык пердесин 38-сөз менен аяктауды меже кылып коюп отурмуз. Келип эркин пикир салысып өз оюңузду айтканыңызга көп-көп рахмет. Сиңизге берекет берсин. Амин. Абайды аша түсүңүз, таңыла түсүңүз, Абай аркылуу өз болмушуңузду кем билдендирис көрөсүз го деп эсептейм. Рахмат. Осы мен көрөрмөн.